Қайырлы күн, тікелей эфирде күндізгі ақпараттар қызметі студияда Жадыра Жандарбек қызы. Бүгін өңірімізге жұмыс сапармен келген елбасымыз Нұрсұлтан Назарбаев шаһарымыздың 6-шы шағын ауданында былтыр бой түзеген Қадыр Мырза Әлі атындағы мәдениет және өнер орталығында болды. Аты айтып тұрғандай, аймағымыздағы өнер иелерінің қасиетті қара шаңырағына айналған орталыққа келген мемлекет басшысы аймағымыздың зиялыларымен, ақын жазушыларымен кездесті. Тақырыпты толығырақ Ақбота Болатқызы баяндайды. Бүгін өңірімізге жұмыс сапарымен келген президент Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев шаһарымыздың 6-шы шағын ауданында былтырғы жылы бой түзеп пайдалануға берілген қазақтың қадыры атанған Қадыр Мырза Әлі атындағы өнер және мәдениет орталығына келіп өңіріміздегі өнердің қара шаңырағы атанған нысанның ішін аралап көрді. Және осыны ғимаратта аймағымыздың мәдениет қызметкерлерімен өнер иелерімен кездесті. Время сложное, глобальная экономика переживает трудные времена. Кроме этого, идут процессы, смотрите, войны, льется кровь каждый день, экстремизм, терроризм, между религиями столкновения. Через этот кризис сейчас тяжелый идет вообще обновление всей экономической ситуации в мире на основе новых достижений, на основе инноваций. Мы ожидаем и будем свидетелями, наши дети точно, совершенно другой уклад экономики. И нам надо к этому готовиться, прежде всего через образование. Со школьной скамьи готовить детей наших к совершенно новым инновациям. Вот те профессии, которые сегодня есть, они просто будут не нужны в будущем. Мы себе сейчас не представляем это. Так быстро это все придет, так быстро наука развивается. Өңір зиялыларымен кездескен алқалы жиында елбасы Нұрсұлтан Назарбаев сәнімен сәулеті келіскен Қадыр Мырза Әлі атындағы мәдениет және өнер орталығын толығымен аралап, Ақжайықтың тумасы асқақ ақын Қадыр Мырза Әлі туралы ыстық ықыласында білдірді. Қадыр Мырза Әлі мен жақсы білуші едім, менен біраз үлкен болатын. Ол енді өте үлкен артында із қалдырған адам Қазақстанда өзінің өлімдерімен розасыменен, бомбасыменен адамдар салған өте жақсы. Бүгін күні Қадыр Мырза Әлі атындағы мәдениет және өнер орталығында Қадыр ақынның көзі тірісіне тұтынған заттары жырақта емес, туған жерінде асылдың сынығындай сәуле шашып, кейінгі жас ұрпаққа кіршіксіз өнегесімен дәріптеліп келеді. Осы асыл мұраның арасында ақынның көзі тірісінде тұтынған жеке заттары мен 7000-ға жуық кітаптары бар. Жалпы мына Қадыр Мырза Әлінің мемориалдық кабинетінде оның бай кітапханасынан алынған кітаптар Орал қаласына жеткізіліп, музей экспозициясына орналастырылды. Сонымен қатар оның жеке мұрағатынан алынған фотосуреттер, оның тұтынған заттары жаңа қойылды. Бүгінгі кездесуде енді биыл біздің еліміздің тәуелсіздік алғанына ширек ғасыр болады. Осы бүкіл жеткен жетістігіміз елбасымыздың дана стратегиялық саясатының жемісі екендігі туралы айтылды. Енді жаңа әлемдегі жаңа Қазақстанды құрумен шектелмей елбасымыз қайткенде қазақ елін мәңгілік ел етсем деген мемлекетшіл тұлға екендігі және осы арманның осы мақсат мүдде жолында тынымсыз ізденіс үстінде жүрген халқымыздың аяулы перзент екендігі туралы біз осы сұхбат барысында айттық. Мемлекет басшысы жұмыс сапар барысында ел игілігі үшін бой көтерген бұдан да өзге нысандарды аралайды деп күтілуде. Ақбота Болатқызы, Айболат Жақыпбар, Александр Грабрев, ТДК 42 телеарнасы. Біздің аймаққа дейін 8 облысты аралап келген мәңгілік ел пойызы өткен аптаның аяғында аймағымызға аялдағаны белгілі. Құрамында әртүрлі саланың мамандары бар, бұл пойыздың мақсаты халыққа тегін медициналық көмек көрсету, түрлі тақырыптарда тегін семинарлар өткізу. Халықтың мұң мұқтажын тыңдап, оны жоғары билікке жеткізуді көздейтін мәңгілік ел пойызының жетекшілері сапар барысында шаһарымыздың журналистерімен кездесіп, келелі кеңес құрған. 8 облысты аралаған пойыз 28 мың адамды қабылдапты. Әр облыстың кездесіп отырған қиындығы да әртүрлі дейді мамандар. Мысалы, Ақмола облысы ауыл шаруашылығына қатысты кездесіп отырған қиындықтарын айтқан. Несие алу, мал басын көбейту тағысын тағылар. Ал Шығыс Қазақстандағы ағайынды денінің саулығы көбірек толғандырған. Оның өзіндік себебі бар, дейді штаб жетекшісі. Ол аймақтың экологиясымен байланысты. Павлодарлықтарды индустрияға қатысты, экономикаға қатысты сұрақтар жиі мазалайды екен. Жалпы әр облыс өз айналысатын шаруашылығына қарай түрлі мәселелерін көтеріп қалған. Көбі халықтың әлеуметтік мәселесі. Халықтың сұранысына орай қажетті мамандар пойызға
жолай қосылып отырған. Мысалға бастапқыда әрбір саладан бір-бір маман алатын болсақ, біраз жүргеннен кейін біз басқа салалардың орнына, мысалға кардиологтың санын 3-4-ге көбейттік. Содан кейін жас балалардың невропатолог дейміз ғой, жас балалардың соны, содан кейін жаңағы мынау әйел ауруына байланысты әйелдердің, соған мамандардың санын көбейттік. Бұл өйткені қажеттілікке байланысты. Брифинг барысында журналистер түрлі сұрақтар қойды. Соның ішінде мектептегі балалардың тегін тамақтан қағылуы толғандырды. Осы уақытқа дейін мектеп оқушылары мектептен тегін тамақтанып келген болатын. Қазір ол тоқтатылып, тек санаулы топтар ғана тамақтанып отыр. Әлеуметтік желіде де осы тақырыпта қол жинап, хат жазып жатқандар бар. Осы мәселені сіздер жоғары жақтағы басшыларға, ел қалаларына жеткізсеңіздер. Міндетті түрде балаларды мектепте тегін тамақтандыру жөнінде мәселені қоямыз. Шынында да бұл өте қажет, себебі ата-анасы жұмыс істейді, ол баласы кейде жұмыс сабаққа кешігіп қалуы мүмкін, не болмаса мезгілде іше алмай қалуы мүмкін, сосын бір үйде бірнеше бала болған кезде оның қалтасында ақша болмай қалуы мүмкін деген сияқты. Бұл енді балалардың сол денсаулығына пойызда түрлі саланы мамандары бар, бірақ көп сұранысқа ие болғаны бұл дәрігерлер. Облыстардың бірінде балалар дәрігері жоқ, ал енді бірінде жүрек ауруын емдейтін дәрігер жоқ. Халықтың денсаулығы қашанда қымбат. Кішкентай аудан орталықтары, е болмаса бір 5-6 мыңы бар станцияларда кардиолог жоқ екен мысалға. Содан кейін жаңағы онколог мамандар жоқ екен. Солар өздерінің ұсыныстарын айтты, бізге осылар жоқ. Брифингте бұдан өзге мемлекеттік сатып алуларға қатысты, бала тәрбиесіне қатысты, кәсіпкерлікке қатысты сұрақтар қойылып, жауаптар алынды. Жанат Көшкінбай, Махамбетхан Султанов, Рустам Жумашев, ТДК 42 телеарнасы. Сити-центр аруы анықталды. 8 наурыз мерекесіні құрметіне өткен Мисс Сити-центр байқауына барлығы таңдаулы 11 нәзік жанды қатысып, арулар аянбай өз өнерлерін ортаға салды. Алғашқы айналымдардан 5-зеуі үздік шығып, финалға өткен қыздардың сайыс соңында жеңімпаздары жарияланып, Мисс Сити-центр тәжінің иесі де белгілі болды. Тақырыпты толығырақ тілшілер қатады. Нәзік жандылар мерекесінің құрметіне Сити-центр ойын сауық орталығында Мисс Сити-центр байқауы болып өтті. Оған таңдаулы 11 ару қатысқан болатын. Үш кезеңнен тұратын сайыста сұлуларға түрлі тапсырмаларды орындау қажет болды. Қатысушылардың барлығы сұлу, бәрі әдемі. Оларға үш категория бойынша тапсырмалар беріледі. Біріншісі таныстыру, екіншісі сұрақтар қойылады. Сұрақтар қиын емес. Қыздар оңайлықпен жауап береді деп ойлаймын. Ал үшіншісі барлығы үшін тосын сый болмақ. Шара барысында келген қонақтармен де түрлі ойындар ойнатылды. Жеңімпаздарға жеңілдіктер сертификаттары мен Синема Парк кинотеатрына билеттер тарту етілді. Сондай-ақ барша аруларды мерекелерімен құттықтауға Art Dance би студиясының биші бүлдіршіндері де келді. Мың бұралған бишілер түрлі билер билеп, жиылған қалың көпшілікті өз өнерлерімен тәнті етті. Мисс Сити-центр болайын деп жатыр. Соған менің қызым, балдырғандар Art Dance студиясынан қатысып, би көрсетейін деп жатыр, билейін деп. Біздер бар жатырғанымызға Art Dance-қа бір жылдай уақыт болды. Бізге өте ұнайды. Қызыма өте ұнайды. Барлық қала тұрғындарымызды мерекесімен құттықтаймыз. Финалдық сайысқа 5 қатысушы жолдама алды. Соңғысында олардың әрқайсына Сити-центрға барған кездері туралы айтып беру тапсырмасы жүктелген болатын. Ал сайыс өз мәресіне жеткен соң әділ қазылар алқасы Мисс Сити-центр тәжінің иегерін жариялады. Негізінен мен өз өзіме сенімді адаммын, еш нәрседен қорыққан жоқпын. Егер адам өзіне сенсе, оған еш нәрсе қиынға соқпайды. Бұл менің алғашқы жеңісім емес. Мен бимен айналысамын, және жүлделерімнің барлығы дерлік бірінші орындар. Әрине толқып тұрмын, өте қуаныштымын. Байқау қорытындылары бойынша екінші орынға нөмірі 9-шы қатысушы табан тіресе, нөмірі 2-шы сайыскер 3-шы орынды қанағат тұтты. Қатысушылардың барлығына Сити-центр сауда дүңгіршектерінен сыйлықтар табысталды. Гүлнұр Беркенова, Дәурен Дүйсенбиев, Рустам Жумашев, ТДК 42 телеарнасы. Анаға құрмет ең басты міндет. Осыны ескерген қаламыздағы бизнес IQ оқу орталығы оқушылары халықаралық әйелдер күніне арналған шара ұйымдастырды. Оқу орталығында ағылшын тілін меңгеріп жүрген балалар өз аналары мен ұстаздары алдында өнер көрсетті. Балалардың бірі өлең оқыса, екіншісі ән айтты. Естеріңізге сала кетейік, бизнес IQ Оксфордтық әдіспен ағылшын тілін үйрететін бірден бір орталық. Тақырып тілші бейнематериалында толығырақ.
Бүгінгі шараға қатысып жатырған балалардың бәрі талантты. Ағылшын тілін үйренемін деп осы орталыққа келген балалар бүгінгі мерекеде аналары мен ұстаздарын арнап мерекелік кеш ұйымдастырған. Айта кетейік, бүгінде бизнес IQ тіл үйрету орталығы ағылшын тілін үйрететін алдыңғы қатарлы оқу орталығының бірі. Бұл жерде Оксфордтық әдіспен ағылшын тілі үйретіледі. Түлектері әлемнің түкпір-түкпірінде білім алып жатқан бизнес IQ орталығы ешқандай мерекеден қалыс қалған емес. Бизнес IQ орталығы халықаралық әйелдер күні мерекесін атап өтуге үлес қосып жатыр. Біздің оқушыларымыз түрлі өнер көрсетіп, аналары мен ұстаздарын қуантып тастады. Бұл жерде өлең оқылып, ән айтылады, би биленеді, түрлі ойындар ойнатылады. Кеш барысында оқушылар қазақ, орыс, ағылшын тілдерінде өнер көрсетті. Үш тілді еркін меңгерген бизнес IQ орталығының оқушылары аналар мерекесінде бар өнерлерін ортаға салып бақты. Құрметті ұстаздар, сіздерді мейрамымызбен құттықтаймын. Ауырмаңыздар. Жолдарыңыз ашық болсын. Бүгінде ағылшын тілін меңгерген жастарға сұраныстың көп екені жасырын емес. Жастардың шет тілін меңгеріп бәсекеге қабілетті маман болып қалыптасуына ықпал етіп отырған оқу орталығы әр мерекені осылайша атап өтеді. Әзірге айтарымыз осы, амандық пен көріскенше.